Баршаңызға қайырлы күн, құрметті көрермендер. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге дәмі тілі үйретін, іші жұмсақ, сырты қытырлақ болып шығатын балық қуыру әдісімен бөлісетін боламын. Кез келген балық түрін қолдансаңыздар болады, өздеріңізге ұнаған. Ең алдымен осылайынан балығымыздың сыртын жақсылап тазалап алып, кішкене жіңішке бөліктерге бөліп аламыз. Келесі этап бізде балықты тұздау этабы. Балықты тұздау этабы өте маңызды этаптардың бірі болып табылады. Сондықтан жақсылап өздеріңізге ұнайтындай етіп тұздап алыңыздар. Балығымызды тұздап болғаннан соң жарты сағатқа тұндырып қоямыз. Енді балықтың сұйықтығын дайындаймыз. Балықтың қытырлақ болып шығуының бірден-бір себебі ол біздің газдалған сарыағаш сусынымызда. Ең алдымен ыдысымызға сарыағаш сусынын құйып, електен өткізілген ұнымызды салып, дәміне қарай паприка, бұрыш, тұзымызды сеуіп аламыз. Мен спец түрлерінен паприка мен қара бұрышты ғана қолдандым. Сіздер қызыл бұрыш қоссаңыздар да болады, егер де аштыны қатты ұнататын болсаңыздар. Барлық спец түрін салып болғаннан соң, осылайынан түйіршік қалмау үшін видеодағыдай жақсылап араластырып аламыз. Мінекей бізде осындай сұйықтық пайда болды. Дайын болған сұйықтығымызға тұздалған балықтарымызды батырып, қызып тұрған майымыздың үстіне біртіндеп салып шығамыз. Майды табамызға көп құюға да, аз құюға да болмайды. Осылайынан балығымыз жартылай бататындай етіп құюымыз қажет. Бізге осылайынан балықты қатты қызартып қуырған ұнайды. Сіздер өз қалауларыңызша қуырсаңыздар болады. Балығымыздың екінші бетінде аударып пісіріп алып, майлық төселген ыдысымызға осылайынан әдемілеп қойып шығамыз. Балықтың астына майлық төсеу ол өте маңызды, себебі балықтың барлық артық майларын өзіне сіңіріп алады. Балықта ағзаға пайдалы витаминдер өте көп. Омега-3, ақуыз, амин қышқылдары, йод, кальций, магний, темір деген сияқты витаминдерге өте бай. Сондықтан аптасына бір рет ас мәзіріңізге қосуға кеңес беремін. Құрметті менің сүйікті көрермендерім, қазақ тілді осындай кулинарлық YouTube каналымның әрі қарай өсіп, әрі қарай дамуына өздеріңіздің аз да болсын үлестеріңізді қосып, осы видео ұнаса лүпіл басып, төменде өз пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Егер каналға тіркелмеген болсаңыз, подписаться батырмасын басып, тіркеліп қойыңыздар. Және де достарыңызбен бөлісе отырыңыз. Мінекей біздің іші жұмсақ, сырты қытырлақ болып шығатын балығымыз дайын болды, достар. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Менімен бірге видеоның соңына дейін болғаныңызға рахмет. Сіздермен болған Сандуғаш Байзақова. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.